Армысыздар, ағайын! Номер 3 Бескөл орта мектебінде жаңа жоба, «Көрікті Бескөл» бағдарламасы. Сіздермен бірге мен, Мұсайт Алихан. Алдағы уақытта Бескөл ауылындағы ең киелі де қасиетті орындардың бірі, аудандық Кәусар орталық мешітімен таныстыратын боламын. Алланың үйі болған соң зәулім мешіттің ғимараты алыстан менмұндалап тұрады. Оның күмбезінің биіктігі 12 метрді құрайды. Мешіт жерінің жалпы аумағы 1262 шаршы метр болса, ғимараттың көлемі 251 метрге тең. Мешіттің іші жарық, жайлы әрі жылы. Имам ордасының іші өте кең. Мұнда намаз оқуға арналған үлкен залы бар. Іші көз жататындай әшекейленген, қабырғаларында күмбездердің суреттері бейнеленген. Сонымен қатар мешітте имам қабылдауға арналған арнайы бөлмесі бар. Кітап қоятын сөрелер мен құлшылық жасауға қажетті заманауи құрылғылар орнатылған. Мешіттің шатыры көк түсті, қабырғалары кірпіштен қаланған. Мешіт бір қабатты болғанымен, оның төрт кіші және бір үлкен күмбезі күнге шағылысып тұрады. Ауласында демалуға арналған орындар бар. Сіздерге бүгінгі бағдарлама қызық болды ниеттеміз. Сіздермен болған жас тілші Мұсайт Әлихан, арнайы «Көрікті Бескөл» бағдарламасы үшін.